Сәлем достар, сіздермен болған Жылзай Тока World арнасы. Достар, бұл бізде новый серия тақырыбы күзгі бал бірінші бөлім. Бұл сериал сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ұнаса менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписаться кнопкасын басып және де колокольчикті басуды ұмытпайық. Менің яғни даусым өзгеше болып тұр, потому что менің тамағым ауырып жүр. Және де мен жөтеліп жүрмін. Сол үшін менің даусыма мән бермеңіздер. Бірақ мен даусым біртүрлі болып тұрса да, ауырып жүрсем де, мен сіздер үшін видео салуға тырысамын. Ал ендеше біз сериалымызды бастаймыз. Кеттік. Сәлем, сұлу қыздар. Сәлем. Сәлем. Мен сендерді күзгі балға шақырғым келіп отыр. Мінеки, мына осы хат. Бұл жерде мекен жайы барлығы жазылған. Және де күзгі бал ертең өтетін болады. Сол үшін дайындалыңдар. Жарайды, дайындаламыз. Иә, дайындаламыз. Ура, бізді күзгі балға шақырып жатыр. Иә, күшті ғой. Екеуіңіз подруга сияқтысыңдар ғой. Иә, біз подругамыз. Жарайды, сау болыңдар. Менің әлі таратып шығуым керек. Ура! Бізге дайындалу керек. Иә, кеттік, жүр. Сәлем, сұлу қыз. Сәлем. Сізге не көмегім керек? Мен сені күзгі балға шақырғым келіп отыр. Сен өте сұлу қыз екенсің. Мінеки, осы хат. Рахмет. Ура, мен күзгі балға қатысам ба? Мен бірінші рет күзгі балға қатысамын. Ура! Ендеше мен сені күтемін, сау бол. Ертең болатын болады күзгі бал. Ура, ендеше маған көйлек табу керек. Кеттім мен көйлек іздейін. Ана қыз келе тұр ғой. Кім ол? Қолында біздей хат бар екен. Сол қызға берді ау деймін. Біртүрлі ғой, қалай берген? Соны айтам, дымды сұлу да емес. Киімін көрейікші. Я, киімін көрейік. Сәлем, қыздар. Сәлем. Сәлем. Сен күзгі балға қатысайын деп жатсың ба? Я, мен күзгі балға қатысайын деп жатырмын. Кәнеки, киіміңді көрейінші. Жарайды. Неки. Фуй, мынау қандай киім. Сендер менің көйлегімді не істедіңдер? Соны да көйлек дейма, біртүрлі ғой. Соны айтам. Оны мен қымбатқа сатып алдым ғой, 30 000 теңгеге. Фуй, қандай көйлек мынау. Соны айтам, кеттік, жүрш. Кеттік. Енді мен неге барам? Енді менің ақшам жоқ қой, мен енді қатыспаймын ба? Мен оларға не істеп қойдым соншама? Сәлем, сен неге жылап тұрсың? Сенің бұнда тым қатысың жоқ, кете берсең болады. Жоқ, мен саған көмектескім келіп отыр. Саған не көмегім керек? Сенің ақшаң жоқ қой, ол қымбат тұрады. Қандай көйлек па? Ана көйлек па? Иә, мен ала алмаймын. Уайымдама. Ол көйлек саған не үшін керек? Ертең күзгі бал болады, мен оған үлгермеймін ғой. Енді мен не киіп барам, ақша да тауып үлгермеймін. Мамамнан әрең ақша сұрап алып едім, енді маған ақша бермейді. Уайымдама, менің анашым тігінші, көйлекті әдемі қылып тігеді. Жарайды, көп рахмет, бірақ үлгереме тігіп. Білмеймін, өзінен сұрап көрейін. Жарайды. 1 сағаттан кейін. Наргиза, көзіңді жұм. Саған өте күшті досын сыйым бар. Ол қандай? Көйлек пе? Жоқ, ол басқа нәрсе. Жарайды, көзімді аша берейінші. Тоқта. Ендеше аша бер. Ол не? Ол көйлек, мінеки, дұрыс таптың. Вау, мынаны қашан әкелдің? Сатып алдың ба?
Жоқ, анашым тігіп берді. Ендеше көрейінші, әдемі сияқты ғой. Вау, заколкасымен бар ғой. Мына көйлекті көрейін. Вау, мынау өте үлкен көйлек қой. Және де бұның бағасы қымбат тұрады. Қалайша? Вау, әдемі ғой. Рахмет саған, көп-көп. Анаңа да рахмет айтып бар. Мен де саған енді көмектесемін. Оқасы жоқ, енді көмектесіп тұру керек қой адамдарға да. Сен өте жақсы бала екенсің. Енді мен үлгеремін. Иә, ендеше жүр, серуендеп қайтайық. Кеттік. Айтпақшы, ол көйлекті кім лақтырып жіберді, соның оқиғасын айтып берші. Жарайды, кеттік. Барып, мейрамханаға барып отырып айтып берейін. Жарайды, жүр, кеттік. Ендеше мен оның оқиғасын айтып берейін. Бір кезде маған бір хатшы келеді, сол кезде мені шақырады күзгі балға. Сосын мен көйлек әкелдім. Сол кезде мен үйіме қайтып бара жатқанда, екі қыз келді де, менің көйлегімді көрсетші деді да, мен көрсетіп едім. Менің көйлегім ұнамай қалды да, олар өзенге лақтырып жіберді. Солайша олар кетіп қалды. Мен сол жерде жылап қалдым, өйткені ол көйлек өте қымбат болған. Солай ма? Я, ондай адамдар көп қой. Айбай, мынау қандай сусын. Ойбай, аузым ашып кетті ғой. Мен де ішпей-ақ қояйын, қазір аузым ашып кетер. Жарайды, ендеше мен қайтайын, мен дайындалуым керек. Жарайды, сау бол. Сау бол, рахмет көп-көп.